Сәлеметсіздер ме, құрметті 9-шы сынып оқушылары. Бүгінгі Қазақстан тарихы пәніне өтетін сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның 20-шы ғасырдың басындағы әлеуметтік-экономикалық жағдайы. Оқушылар, ең алдымен сабақтың мақсатымен танысып алайық. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты Қазақ зиялыларының Ресей империясының мемлекеттік думасындағы қызметіне баға беру және 20-шы ғасыр басындағы Қазақстандағы қоғамдық-саяси процестерге баға беру. 1905 жылы Семей облысы Қарқаралы уезінің Қоянды жәрмеңкесінде 14 мың адам қол қойған Қарқаралы петициясына Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Жақып Ақбаев тағы басқалары басшылық етті. Ресей министрлер кеңесінің төрағасы атына жазылған осы петицияда мынадай талаптар қойылған болатын. Бірінші талап – діни сенімге қысым жасауды тоқтату. Екінші талап – қазақ мектептерін қазақ тілінде оқыту, интернат, пансионат, жоғары оқу орындарының жайы. Үшінші талап – қазақ тілінде газет шығару. Төртінші талап – қазақтың жерін алуды тоқтатып, переселендерді жібермеу. Бесінші талап – қазақтарды ата мекен қоныстарына көшіруді тоқтату. Алтыншы талап – далалық билеу ережесін өзгерту. Жетіншісі – болыстық кеңселер мен халықтық соттарда істі қазақ тілінде жүргізу, өтініштерді қазақ тілінде қабылдау құқығын қалпына келтіру, қызметке қазақ тілін білетін тілмаштарды алу. Сегізіншісі – сот ісін қазақ тілінде жүргізу. Тоғызыншы – бастықтар мен урядниктердің санын қысқарту. Оныншы, генерал-губернатордың бұйрығымен жер аударуды тыю. Және соңғы 11-ші талап – жоғары үкіметте қазақ депутаттарының болуы. 1905-1907 жылдары революция жылдары Бөкейханов, Байтұрсынов, Қаратаев, Ақбаев, Тынышбаев, Дулатов сияқты ұлт зиялылары қазақ еңбекшілерінің мүдделерін қорғады. Бірінші мемлекеттік думаға 1906 жылы 8 шілдеде таратылды. Қазақстаннан 9 депутат қынан болды. Бірінші мемлекеттік думада Бірімжанов аграрлық мәселе бойынша пікірлер айтты. Екінші мемлекеттік думада Қазақстаннан 14 депутат сайланды. Соның ішінде қазақ халқынан 6 депутат болды. Олар Молда Қошығұлов Ақмола облысынан, Би Нұркенов Семей облысынан, адвокат Каратаев Орал облысынан, сот тергеушісі Бірімжанов Торғай облысынан, Аллабергенов Сырдария облысынан, қатынас жолдары инженері Тынышбаев Жетісу облысынан, орыс халқынан 8 депутат. Әскери дәрігер Виноградов социал-демократ Верный қаласынан сайланды және тағы да басқалары. 1905-1907 жылдары революцияның Қазақстанның кейінгі саяси қоғамдық дамуына әсері үлкен болды. Болашақтағы патша үкіметінің отаршыл саясатына қарсы күресті ұйымдастыруда тәжірибе жинақталды. Бұл дума 1906 жылдың 27 сәуірінен 8 шілдеге дейін 73 күн қызмет етті. 1907 жылы реакцияшыл жаңа сайлау заңы шықты. Ендігі жерде бұратана ұлттар, соның ішінде қазақтар да сайлау құқығынан айырылды. Патша үкіметі Қазақстанның байырғы халқы сайлауға қатысуға әлі дайын емес деп санады. Сондықтан да 1907 және 1917 жылдарда қазақтар Ресейдің мемлекеттік думасына сайланған жоқ. Патша үкіметінің бұл шарасы қазақ халқының ашу ызасын тудырды. Бірінші дүниежүзілік соғыстың алғашқы жылдары қазақ шаруалары өз жерлерінен күштеп көшіруге қарсы шығып, патша шенеуніктері, болыс билеушілері, ауыл старшындарының талаптарын орындамай, соғыс шығыны ретінде жиналатын салықтарды төлеуден бас тартты. 1915 жылдың наурызында толқулар Жетісу облысының Верный, Лепсі және Пржевальск уездерінде
ал 1916 жылдың қаңтарында Верни мен Семейде болды. Соғыс Қазақстанның мүшкіл жағдайын одан әрі асқындырды. Ресей империясының шикізатқа бай шеткері аймағы болып есептелетін Қазақстанның барлық қорын толықтай соғыс мұқтажына пайдаланатын болып шешілді. Ел инфляцияға шырап, ең қажет тұрмыстық бұйымдар таптырмайтын тауарға айналды. Оқушылар, негізгі бөлім тәжірибе кезеңіне назар аударайық. Бірінші тапсырма. Отаршылдық ұғымын қалай түсінесіздер? Оқушылар, сендердің назарларыңа 20-шы ғасыр басында отаршылдық қандай сипат алғандығын және сол кездегі саяси ахуалды жеткізу үшін суреттер топтамасын ұсынамын. Сендердің міндеттерің, бірінші міндет, суреттерді мазмұнына қарай ретімен орналастыру. Екіншісі, берілген суреттер негізінде үш сөйлем құрастыру. Үшіншісі, негізгі ойды білдіретін үш сөзді анықтау. Төртінші, осы оқиғалардың Қазақстанға әсерін көрсететін суреттерді жіктеу. Екінші тапсырма. Ахмет Байтұрсыновтың «Қазақ ұлтының өмір сүруінің өзі проблемаға айналды» деген цитатасы қандай оқиғаға байланысты айтылғанына талдау жасап, отарлық саясаттың салдарынан кем дегенде 4-5 дәлел келтіріңіздер. Оқушылар, олай болса, үй тапсырмасына назар аударайық. «Қазақ ұлтының өмір сүруінің өзі проблемаға айналды» тақырыбына шағын мақала немесе радиохабар дайындаңыз. Оның критерийлері – тарихи фактілердің болуы, өз пікірін білдіру және қорытындының жазылуы. Оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.